Саламатсыздар ма, құрметті оқырмандар! Сіздермен бірге математика пәнінің оқытушысы Әлсейітов Амангелді Құмарұлы. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы бір иррационал теңдеу. Яғни бүгінгі сабақта иррационал теңдеулердің бір түрін шешуді қарастырамыз. Мен берілген есепті шешудің екі тәсілін көрсететін боламын. Есеп, теңдеуді шешіңіз. Берілген теңдеуді шешу керек. Бірден айтып кетейік, анықталу облысы x артық 0-ден болу керек. Егер x 0 болса, сол жағы міндетті түрде 0 болып шығады. Теңдеудің шешімі мәдәрине x тес болса, мағынасы жоқ. Сонымен анықталу облысы барлық оң нақты сандар жиыны. Енді қарайық. X тұр, мынау түбір астында x. Бұл квадраттық түбір деген сөз, x-тің 2-ден 1 дәрежесі деген сөз. Келесі x квадраттық түбір, квадраттық түбір 2-ден 1 дәреже, 2-ден 1 дәреже. Дәреженің қасиеті бойынша 2-ден 1, 2-ден 1-ге көбейтеміз, x-тің 4-ден 1 дәрежесі болады. Осы заңдылықты байқайтын болсақ, бізде былай шығады. Сол жағында теңдеудің x көбейтілген, x-тің 2-ден 1 дәрежесі, көбейтілген келесі 4-ден 1 дәрежесі, көбейтілген келесі x-тің 8-ден 1 дәрежесі, көбейтілген x-тің 16-дан 1 дәрежесі, көбейтілген және тағы сол сияқты. Тең болады 4-ке. Енді сол жағында қарайық. Негіздері бірдей дәрежелерді көбейту. Біз білеміз, негіздері бірдей дәрежелерді көбейткенде негізін жазып қойып, дәреже көрсеткіштерін қоссады. Сонда 1 қосу 2-ден 1, қосу 4-ден 1, қосу 8-ден 1, қосу 16-дан 1, қосу және тағы сол сияқты. Тең болады 4-ке. Оң жағында 4-ті жазып қоямыз. Енді қарайық. Теңдеудің сол жағындағы x-тің дәрежесінің түріне қарайтын болсақ, бұл бізде шексіз қосынды. Дәлірек айтқанда, шексіз кемелі геометриялық прогрессия. Бірінші мүшесі 1-ге тең, ал еселігі q 2-ден 1-ге тең. Ол көрініп тұр. 1-ді 2-ден 1-ге көбейтсек 2-ден 1, 12-ден 1-ге көбейтсек 4-ден 1, 12-ден 1-ге көбейтсек 8-ден 1 және тағы сол сияқты. Шексіз кемелі геометриялық прогрессияның қосындысының формуласы бөлшек b1 бөлінген 1 минус q еді. b1 бізде 1-ге тең, бөлімінде 1 минус q. 1 минус q бізде 2-ден 1. 2-ден 1. Тең болып тұр 4-ке. Яғни, мына жерде бөлімінде 2-ден 1 шығады, 1-ді 2-ден 1 бөлгенде 2 шығады, яғни x-тің квадраты тең 4-ке. Мына теңдеуді алдық, бұдан x тең болады, плюс минус 2 деген шығар еді. Бірақ бізде мына жерде анықталу облысы бар, x оң болу керек, сондықтан бізде x тең болады, 2 деген шешім шығады. Сонымен бұл теңдеудің түбірі, яғни есептің жауабы x тең 2-ге. Осы теңдеуді шешудің екінші тәсілін көрсетейін. Мына x-ті бөлек алып қалып, мына қалған өрнектің барлығын y арқылы белгілейін. Мына y болсын. Яғни қараңыздар, мына x-ті бөлек тұрған мына өрнектің барлығы y арқылы белгіленіп тұр. Олай болса, бізде қараңыздар, қайтадан жазсам, сол жағы мен оң жағын ауыстырайын, y тең болады. Түбір астында x көбейтілген түбір астында x көбейтілген түбір астында x көбейтілген және тағы сол сияқты. Әрине y оң екені түсінікті, себебі мынау квадраттық түбір. Квадраттық түбірден терістен шықпайды. 0 де бола алмайды, себебі 0-ге тең болатын болса, онда мына теңдеудің оң жағында 4 тұр. Сондықтан ол 0-ге тең болуы мүмкін емес. Еді соңғы теңдеудің екі жағында квадраттайтын болсақ, бізде y квадрат тең болады x көбейтілген түбір астында x көбейтілген түбір астында x көбейтілген түбір астында x және тағы сол сияқты. Мынандай өрнек қайтадан шығады. Енді қараңыздар, x көбейтілген мынау өрнек түгелмен бізде y-ді береді.
Енді осы алынған теңдіктің мынау сол жағы мен оң жағын қарайтын болсақ, y квадрат тең x y-ға. Y бізде оң сан дедік. Олай болса, екі жағын y-ге қысқартып жіберсек, бізде y тең болады, x шығады. Яғни x квадрат тең 4 деген сөз. Мынадай теңдеу алдық. Бұның түбірлері плюс минус 2 болады. Бірақ біз жоғарыда айтып кеттік. X 10 болады дедік. Және мына жерде Y 10 болады дедік. Яғни X пен Y 10. Олай болса, бұдан тек қана X тең болады 2 деген жауап шығады. Сонымен есептің жауабы 2. Сонымен құрметті оқырмандар, бүгінгі сабақта иррационал теңдеулердің бір түрін шығаруды қарастырдық. Бейнеролик ұнаса лайк қойыңыздар. Каналға жазылуды ұмытпаңыздар. Зейін қойып тыңдағандарыңыз үшін көп-көп рахмет. Келесі кездескенше.